Сәлеметсіздер ме, құрметті балалар. Бүгін қарастырылатын тақырыбымыз көлік кәсіпорны шаруашылық жүргізуші субъект ретінде. Көлік кешендері қандай да бір мемлекет болмасын, оның экономикасында саяси және әлеуметтік мәселелерінің маңызды орын алады. Не жүзіндегі дамыған елдердің тәжірибесі көрсетіп отырғаны, ол елдердің дамуына бірден бір себепші болып отырған осы көлік кешендерінің заман талабына сәйкес келуі. Елбасының 2008 жылғы Қазақстан халқына жолдауына бұл сала даму стратегиясына арналы бағыт ретінде аталып, автокөлік инфрақұрылымдарын дамыту, соның ішіндегі автожол саласын қаржыландыру мемлекет тұңғыш рет 10 миллиардқа жуық ақш долларын бөліп отырғанын атап өтіп, көлік логистикалық кластерін дамытуды тапсырған. Аталған мақсатқа жету үшін төмендегідей міндеттер белгіленді. Көлік логистикалық кешен дамуы және зерттелу, болашағына талдау жасап, дүниежүзіндегі дамыған елдердің іс тәжірибесіне және қабылдаған шаралардың тиімділігі мен орындалар мүмкіндігін анықтау. Қолданыстағы әдістемелер мен амалдарды қорытындылап, аймақтық әлеуметтік экономика, ауыл шаруашылық, көлік логистикалық жүйесін негіздеу және ықшамдау арқылы тиімділігін арттыру, автокөлік логистикалық жүйесі тізбегіндегі технологиялық үрдістер мен автокөліктер техникалық экономикалық көрсеткіштердің логистика жүйесі тиімділігіне тигізер әсерлерін анықтау және олардың іске асырып басқару жүйесінің ғылыми теориялық негізін анықтау, автокөлік логистикалық жүйесінің деңгейіне сәйкес ақпараттар, қаржы мамандар, материалдық ағымдар, ықшамдау және автокөлік кәсіпорындарының экономикалық қаржылық тұрақтылығының бейнесін дамыту. Елімізде теміржолмен тасымалдаудың өзіндік құны салыстырмалы түрде алғанда ең арзаны, бірақ автокөлікпен жүк және жолаушы тасымалдау көлік жүйесі бойынша бірінші орында. Автокөлікпен жүк тасымалдаудың артықшылығы, тасымалды ұйымдастыруға жұмсалатын қаржының аздығы, көліктің оралымдылығы, жоғарылығы және жүкті жөнелтушіден қабылдаушыға дейін түсіріп қайта тиемеу, бірде баратын жеріне жеткізіп бере алатындығы және көліктің темір жол, су жол түрлеріне қарағанда жүкті айтарлықтай жылдамдықпен тасымалдау мүмкіндігі. Енді мына кестеде көріп тұрғанда жүктер тасымалдауға шығындарын салыстырмалы кестесі. Бір тонна километр және бір тонна шаққанда тасымалдау шығындары, сонда автокөлік көрсетілген, әуежай, темір жол, теңіз бен өзенмен. Салыстырмалы деңгей теңізбен көрсетілген және теңге ретінде. Басында бәрін теңіз немесімен автокөлікпен немесіледі салыстырады және жай автокөлікпен салыстырған түрлері. Логистикалық тасымалдау тізбегінде қосалқы жүйелер ықшамдылығына әсер берер көрсеткіштері. Қосалқы жүйелер ол сыртқы орта мақсатты және функционалды басқарушы. Көрсеткіштер ықшамдылық өлшімдері бұл мөлшерлер нормативтер және қалыптастырушы. Енді ықшамдылық өлшімдері сыртқы ортада көлік жұмыс сапасы, тасымалдау тұрақтылығы, тасымалдау бағасы, жүктің сақталуы. Қалыптастырушы жүк тасымалдау сұранысы, көліктің жұмыс өлшемі, қозғалыс кестесі, бағалы өлшімдермен мөлшерлемесі. Мақсаты ықшамдылық өлшімдері бойынша жүкті тасымалдау уақыты, логистиканың жүйенің өңдеу мүмкіндігі, өзіндік құны тарифтер, қалыптастырушы жүк тасымалдау көлемі, инвестиция мөлшері. Ал функционалды басқарушы бойынша бұл ықшамдылық өлшімдері бойынша көрсетіледі, басқару шешімдер сапасы. Енді келесі кестеде алдыңғы кестенің жалғасы болып саналады және қамтамасыздандырушы. Бұл бөлінетін логистикалық жүйесінің өңдеу мүмкіндігі, жылжымалы құрамның жүкті өңдеу сақтау орында болған уақыты, жүк тасымалдаудың өзіндік құны, жүк ретте өңдеу мүмкіндігі, электроэнергия шығыны, жанар жағармай шығыны, жұмысшылар саны, қор қайтарымдылығы. Келесі кестеде логистикалық жүйесінің резервті, тиеп түсіру механизмдер саны, ішкі қойма тиеу түсіру механизмдер саны, қойма алаң мөлшері, қойманың ені, қоймадағы жүк қояр қатар сандары, жүкті өңдеу сақтау орны тәуекелдікті жұмыс уақытта. Енді мана кестеде автокөлікпен тасымалдау жүйесі циклының жиынтығы. Тасымалдау қашықтығы бұл екіге бөлінеді: тапсырыс көлемі және жүк айналымы. Бұған тікелей байланысты автокөлік кәсіпорны және бұл өзара бөлінетін қаржы, жанармай жағармай,
қаржыдан бөлінетін банк кредиті өз қаржысы инвестиция тапсырыс көлемі, ал жанар жағар майлы келісім бойынша орталық қант талон бойынша әлде сатып алу. Енді мұнда автокөлік кәсіпорны бөлінетін жүргізуші және техникалық жағдай. Жүргізуші өзара көліктің иесі, жалға беру, тұрақты қызметі, уақытша қызметі. Ал техникалық жағдай орталық сервис кәсіпорын шеберханасы келісім бойынша. Осымен тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.